Армысыздар, Ардақты Әлеумет арнада Түркістан облысының ашықты ақпараттармен таныстыратын мен Зарина Қалиева, сурды дармашар десем Мира Төленқызы. Түркістан облысындағы шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 142 мыңнан асады. Бұл бойынша өңіріміз Алматы қаласынан кейін республикадағы екінші орынға ие. Осы орайда облыс орталығында бизнесті және инвестицияны қорғау тақырыбында форум ұйымдастырылып, саладағы өзекті мәселелер жан-жақты талқыланды. Тақырыпты тілші сабақтайды. Өңірдегі бизнестің проблемалық мәселелерін талқылау мақсатында Түркістан облысы кәсіпкерлер палатасы мен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті және облыстық прокуратура бірлесе отырып бизнесті және инвестицияны қорғау атты форум өткізді. Іс-шараға облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов, облыстық прокуратура, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің басшылығы мен өңірдің бизнес қоғамдастығы қатысты. Жиын барысында өңірде бизнес жүргізудің өзекті мәселелері талқыланды. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы 42 айында Қазақстан халқына арналған жолдауында мемлекеттік құрылымдардың кәсіпкерлік қызметке кез келген заңсыз араласуы, бизнесмендердің жұмысына кедергі келтіру мемлекетке қарсы жасалған ауыр қылмыс ретінде бағаланатынын қайта атап өтті. Бизнесті қолдау және инвестициялық ахуалды жақсарту жұмыстары Түркістан облысы әкімдігі жұмысының басым бағыттарының бірі болып саналады. Түркістан облысы шағын және орта кәсіпкерлікті жүргізу үшін қолайлы бизнес климат қалыптасқан өңір. Бүгінгі таңда өңірімізде 142 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері жұмыс жасауда. Республика көлемінде саны бойынша екінші орындамыз. Әкімшілік кедергілерді азайту, бизнесті жүргізуді барынша жеңілдету мақсатында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес биылғы жылдың 26-сы тамызында бизнес субъектілері үшін бір терезе қағидаты бойынша барлық мемлекеттік қолдау шараларын және мемлекеттік қызмет түрлерін орталықтандыратын түрде көрсетуді көздейтін бизнеске арналған үкімет бірыңғай сервисі іске қосылды. Ал форумның модераторы Түркістан облыстық кәсіпкерлер палатасының директоры Тимур Нақыпбеков өз сөзінде бизнесті қорғау және қолдау палатаның басым міндеттерінің бірі болып табылатынын атап өтті. Шағын және орта бизнес пандемияның негізгі соққысын өз мойнына алып қиын кезеңдерді бастан өткеруде. Президент айтқандай, мәселе туындаған кезде ғана шұғыл қимылдамай, алдын ала шаралар қабылдап, барлығын жан-жақты ойластырып, жұмыс істеуіміз керек. Ең алдымен Сыбайлас жемқорлық салдарынан бастау керек. Бұл сәулет құрылыс қызметі, санэпидқадағалау, ветеринария, сертификаттау және басқалар. Бүгін біз бизнесті дамытуға кедергі келтіретін жүйелі проблемалар мен тосқауылдарды анықтауға, кәсіпкерлік субъектілерінің құқықтары мен мүдделерін бұзуға жол бермеу бойынша шаралар қабылдауға бағытталған бірлескен күш-жігерімізді біріктірдік деп атап өтті өңірлік палата басшысы. Қандай мәселелер бар кәсіпкерлерде? Сол мәселелердің барлығын осы аталған органдардың басшыларына бүгін тіке қоюға мүмкіндік бар. Осында барлық мемлекеттік органдардың, басқармалардың басшылары, орынбасарлары қатысып отыр. Сондықтан бүгін ашық форматта диалог құрамыз деп есептейміз. Сонымен қатар қазір енді соңғы кездер кәсіпкерлердің тарапынан көптеген мәселелер бар. Ол мынау әсіресе бізде мобильдік топтары бар, кәсіпкерлердің санитарлық нормаларын тексеруін қадағалайтын. Және сол мобильдік топтардың жұмысына да қатысты біраз арыз-шағымдар түсіп жатыр. Жалпы кәсіпкерлік саласында бізде жылдың басынан бері біздің атамекеннің өзіне 300-ге жуық арыз-шағымдар түсіп отыр. Бірінші кезекте енді әдеттегідей ол жер мәселелері. Бірақ қазір мына пандемияның салдарына байланысты бірінші кезекте санитарлық нормалардың сақталуы және оның бұзылуы сол мәселелер қазір бірінші кезекке шығып отыр. Сондықтан осы аталып келіп түсіп жатқан арыз-шағымдардың барлығын қағаз жүзінде көп уақыт өткізіп қарастырмау үшін біз осындай форматты қазір қолданып ашық жүргізетін боламыз. Егер де жауабы бүгін болмайтын сұрақтарды біз іске аламыз және де құзыретті органдарға өткізіп оның бәрін қадағалап шешілуін өзіміз қадағалайтын боламыз бірлесіп облыстың прокуратурасымен және де жаңағы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің департаментімен. Біздің атамекеннің негізгі мақсаты бұзылған құқықтардан біріншіден оған жол бермеу, бұзылған құқықтарды қалпына келтіру және де кәсіпкерлердің құқықтық сауаттылығын арттыру.
Бизнес қоғамдық алдында прокуратура өкілдері сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің басшылары сөз сөйлеп, атқарылған жұмыстарға жан-жақты тоқталды. Президент осы соңғы жолдауында бизнеске мемлекет тарапынан қол сұғушылық жасау ол мемлекетке жасалған ауыр қылмыс деген болатын. Соған байланысты да бар, бізде қазір осы бизнесті қолдау қорғау бойынша үлкен шаралар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі форумның басты мақсаты ол өңірлік біздің Түркістан облысының кәсіпкерлерінде жиналған мәселелерді мемлекеттік органдардың басшыларын жинау арқылы, облыстық әкімдік деңгейіндегі бірінші басшылар жинау арқылы талқылау. Көбінесе бұл жақта салық мәселесіне қатысты, жер қатынастарына, жер бөлу мәселелеріне қатысты шағымдар келіп түсіп жатады. Бізде арнайы бизнесті қорғау және бизнес және инвестициялар қорғау жобасы бар. Сол жоба аясында қазіргі таңда біз енді 400 миллиардтан аса қорғалуда 37 жоба. Мемлекеттік органдарды заңсыз араласу деген бар. Оны жер беру үшін бізде 15 факт тіркелді. Оған 15 фактінің аясында 20-ға жуық мемлекеттік қызметші қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Осы 20-шы жылдан бастап. Бұндай фактілер көбінесе жаңағы жер беру үшін пара, немесе жаңа бір рұқсаттама беру үшін пара. Былай айтқанда бүгінгі форумның басты мақсаты мемлекеттік органның басшылары мен кәсіпкерлерді бетпе-бет жүздестіруді, ашық алаңда нақты проблемаларды ашық болса да талқылау. Одан кейін оны бірлесе отырып шешу болып табылады. 2020 жылдың басынан бастап Түркістан облысы кәсіпкерлер палатасына бизнесті қорғау желісі бойынша кәсіпкерлік субъектілерінен 180 өтініш келіп түсіп, оның 64-і оң шешімін тапқан. Палата түркістандық кәсіпкерлердің 400 миллион теңгеден астам сомадағы мүлікті құқықтары қорғалған. Бұл айыппұлдар, өсімпұлдар, тауарлар мен жылжымайтын мүлікті қайтару есебінен. Сонымен бірге кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңестің 4 отырысы өткізілсе, онда 8 мәселе қаралып, оның 4-еуі оң шешімін тапқан. Мемлекеттік органдардың кәсіпкерлік қызметіне кез келген заңсыз араласу мемлекетке қарсы қылмыс ретінде қабылдау атап өтілген. Осыған байланысты прокуратура мемлекеттік органдардың бизнеске заңсыз кедергі жасау деректерін жолын кесуге аса назар аударуда. Ағымдағы жылы мобильдік топқа жалпы 14 хабарлама түсіп, оның 2-еуі дәлелін тауып, прокурор актіне енгізілген. Қалған деректер бойынша түсіндірмелер берілген. Жыл басынан бері түрлі сұрақтар бойынша жалпы 2009-дан астам кәсіпкерлер құқықтары қорғалды. Сондай-ақ форум барысында кәсіпкерлер бизнесті жүргізу кезінде кездесетін өзекті мәселелерді көтерді. Олардың арасында құқық қорғау органының қызметкерлеріне қатысты шағым айтқандары да бар. Выводят моих сотрудников на улицу в сторону заправки, то есть 15-20 метров от ресторана. И те продолжают угрожать и нападать. Разве так? Как мы чувствовать себя будем в безопасности? У меня эти сотрудники уволились на сегодняшний день. Это квалифицированные сотрудники, приглашенные из Шымкента, с Алматы, с Астаны. Есть случаи следующие, когда в 11 мы по постановлению работаем, до 9 выходные дни, до 11 это будние дни. Говорю, касса закрыта, мы не имеем права. Начинают пугать, психологическое давление оказывают различным образом, то есть прикрываясь тем, что они правоохранительные органы. Можете ли вы оказать нам помощь и содействие? Сейчас вопрос этот будет стоять очень жестко. Почему ваши люди боятся уезжать уже из Туркестана, с бизнеса, с работы, а эти полицейские здесь остаются? Это мы просто так не оставим. Я говорю ответственно при представителе ДВД. Вот очень жестко надо подходить. Потому что начиная от главы государства, от президента, от Акима области, вся эта наша команда с вами, мы для чего здесь сидим? Для того, чтобы развить эту область и областной центр в частности. А тут какие-то ходят, видите, там в обнимку, в охапку начинают там, как говорится, все это разрушать изнутри. Ни в коем случае, ни в коем случае. Мы проконтролируем. Ал жиын қорытындысы бойынша бизнес өкілдері көтерген барлық мәселелер тіркеліп, тиісті шешімін табу бойынша назар қалынды. Оған қоса бизнес саласы мен инвестицияны қорғау бойынша құзырлы органдар мен салалық мекемелер арасында бірлескен меморандумдарға қол қойылды. Абай Омаров, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Ордабасы аудандық ішкі саясат бөлімінің басшысы 9 айда атқарылған жұмыстардың нәтижесімен таныстырды. Тікелей байланыста Әділ Пернебекұлы мекеменің құзыретіне кіретін қызмет түрлері тақырыбы аясында мәлімдемесін жасады. Қамқорлық жобасын тарқата баяндаған басшының сөзіне назар аударайық. Жалпы Ордабасы аудандағы ішкі саясат бөлімінің 2020 жылғы 9 айында атқарған жұмыстарды тоқталып өтсем деймін.
Yani aldığı şosparlarımın sizlerimin bölüştüğüm deyken sunusum var. Şalpı 9 ayda atkarğan jumıstarına toxtalıp ötetin bolsam, bir yılgı bärimizge belgili, 1-ci 42 günü Prezidentimiz Qasım Jomart Kemelov Tokayev'tin Jaña jağdayda Qazaqstan iş-qimıl kezeñi atta joldawı joldandı. Onda bir qatar tapsırmalar men mindetter jüktep otur. Osı tırgıda 1-ci kezekte ügüt-nasihat jumıstarın jürgizü maqsatında kazirgi taŋda endi xalqtı köp jinaw mümkinlik jok. Degenmen alimenttik jelide buqaralık aqparat kuraldarında ügüt-nasihat jumıstarın jürgizüdi jürgizden bastadık. Jäne alimenttik jelide sonmen qatar ar bir ujumda ügüt-nasihat jumıstarı jürgizilip keledi. Odan keyin elbasımız Nursultan Abishulu Nazarbayevtin ruhani jañğıru Bolşaqqa bağdar ruhani jañğıru maqalasını nasihattau tüsindiru jumıstar barışına toxtalıp ötsem. Elbasının Bolşaq bağdar ruhani jañğıru maqalasını iske asıru maqsatında jobalık ofis kurulgan. Onun içinde tärbiye jäne bilim kişi bağdarlaması boyunca Ruhani Qazına kişi bağdarlaması boyunca atamekin kişi materialdar hazırlanıp jarıyalandı. Sonmen qatar televidenie telearnalarda Айгак және оңтүстік телеарналарында 5 рет көрсетілім ұйымдастырылып өткізілді. Қоғамдық саяси ахуалға тоқталып өтсем, ауданда қоғамдық саяси ахуал тұрақты сақталып келеді. Жалпы бізде 120.596 халық болса, оның 3% өзге ұлттарды құрайды, яғни 4646 азамат өзге ұлт өкілдері. Бізде 3 этномәдени орталық жұмыс жасайды. Славян, күрді, түрік этномәдени ұлттық орталықта жұмыс жасайды. Ешқандай ауданымызда кикілжің, ұлтаралық араздық осы мерзімге дейін тіркелмеген. Ендігі мәселе аудандағы діни саяси ахуал тұрақты. 46 мешітіміз бар. Қазіргі таңда енді карантин талаптарына сәйкес талапты сақтап жұма намаз өтіп жатқан жоқ. Бұл мешіттерде барлық карантин талаптар сақталған. Сонымен қатар мемлекеттік саяси көрнекі ақпарат үгіт құралдарын насихаттау бойынша биылғы жылы өздеріңізге белгілі Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы Әбу Насыр әл-Фарабидің 50 жылдығы және Қазақстан Республикасының 25 жылдығы, ұлы жеңіске 75 жыл және еріктілер жылы осыған байланысты барлық ауыл округтерінде аудан орталығында баннерлер орнатылып, билбордтар барлық орталық халық көп шоғырланатын орындарға ілінді. Сонымен қатар тоқталып өтетін жағдай бізде қамқорлық бағдарламасымен жұмыс жүргізіп келеміз. Қамқорлық бағдарламасымен қазіргі таңда демеушілер есебінен 2 тұрғын үй мен қамтамасыз 3 тұрғын үй мен қамтамасыз етілсе, бір үйге күрделі жөндеу, бір үйге ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оның ішінде алдағы уақытта Бадам ауыл округінен 2 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Жетісай ауданда бұқаралық спорт қалай дамуда? Спорттық мекемелердің бүгінгі жағдайы қандай? Жас спортшыларға қандай қолдаулар көрсетілуде? Осы және өзге де сауалдарға Жетісай аудандық дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы жауап берді. Аудан тұрғындарының денсаулығын сақтауға және салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытында атқарылған шаралар туралы да баяндады. Бүгін ауданда бұқаралық спортты дамытуға бағытталған облыстық индикатор көрсеткіштер бекітілген. 2020 жылы тұрақты түрде спортпен шұғылданушыларды 30%-ға жеткізу көзделген. Осы мақсатта, орындау мақсатында бізде 2010 жылдан бері спортқа дамытуға халық тұрақты түрде қалыптастыруға үлкен жұмыстар
қаласында орналасқан стадионымыз заман талаптарына сәйкес жұмыстар жүргізілген, қосымша алаңшалар салынып отыр. 2018 жылы бізде екі спорт мектебі ашылып отыр ауданымызда. Осы атқарылған жұмыстардың арқасында аудан тұрғындарының спортқа деген қызығушылығын артып отыр. Демек, 2013 жылы аудан тұрғындарын жалпылай бұқаралық спортқа тарту мақсатында 8% көрсеткіш қойып отса, 2013 жылы 16%-ға көбейту тапсырма бекітілген индикаторларымыз. 2019 жылы бізге 30%-ды құрауды көрсетіп отыр. Яғни ол дегеніміз 52%-нан астам адамды тұрақты түрде дене шынықтыру және спортпен шұғылдануға аудан халқының 30%-ын құрайды деген есептен көрсеткіштер көрсетіп отыр. Ал 2020 жылы 56 мың адамды тұрақты түрде дене шынықтыру және спортпен шұғылдану аудан халқының 32%-ын құраймыз деген жылды бітіреміз деп отырмыз. Негізінен берілген жоспар неше пайыз? Асып отырсыздар ма, орындап отырсыздар ма? Орындап отырмыз. Орындап отырсыздар бастысы. Қазіргі таңда жетісай ауданында 3 спорт мектебіміз бар. Яғни олар бірінші мектебіміз жетісай қаласында орналасқан, екінші мектебіміз Ділдәбек ауылдық округінде орналасқан, ал үшінші мектебіміз Асхат Абу кентінде орналасқан. Бұл жерде біздің айта кететін жайтымыз 2011 спорт түрімен қамтысақ, яғни олар қол күрес, футбол, бокс, еркін күрес, грек-рим күресі, қазақ күресі, дзюдо, каратэ, таэквондо, стол теннисі мен волейбол. Яғни ол 1534 жасөспірімдерді біз шұғылданумен қамтамасыз етіп отырмыз. Ал 2020 жылдың жәндегі карантинге дейін, бекітілген карантинге дейін, яғни наурыз айына дейін балалар жасөспірімдер спорт мектептерінің жұмыстары жүргізіліп, спорттың 14 түріне көбейтіп отырмыз. Бұл жасөспірімдеріміз қамтылды. Жоғары орындау мақсаты спорт түрлерінен 124 спорттық іс-шара ұйымдастырып өткізгенбіз. Оған 15 мыңнан астам адам қамтылды. Қазіргі таңда жасөспірімдер шұғылданысы карантин шектеулеріне байланысты өз үйлерінде тоқтаусыз шұғылдану жаттығулар жасап келеді. Яғни ол онлайн режимде және жаттықтырушымен баланың онлайн режимде бізде әрдайым жаттығу тоқтамаған. Өзіне анау жаңағы белгілі жаттығуларды жасап, сонымен болады онлайн режимде. Жалпы осы енді өзіңіз ұжымыңызда или жеке өзіңіз жалпы анау жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша не жұмыстар жүргізіп отырсыз жалпы? Яғни бізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы 2019 жылы бізде 8 спорттық іс-шара өткізді. Әр спорттық іс-шараны тақырып қоямыз. Тақырыпта сыбайлас жемқорлыққа қарсы, нашақорлыққа қарсы деген. Соның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы 8 іс-шара өткізіп, 500-дей адам қамтығамыз. Ал 2020 жылы төтенше жағдайға дейін біз 3 спорттық іс-шара өткізіп, оның 100-ден астам адамды қамтып отырмыз. Одан бөлек 90 сайын біз сыбайлас жемқорлыққа қарсы бөлімде спорт мектептерінің қызметкерлерін қоса жиын өткіземіз. Яғни ол біз тұрақты түрде бұл тақырыпта ешқашан күн тәртібіне түсірмегенбіз. Сонымен қатар бізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы бізде жаңа жетісай қоғамдық саяси газетінде кеше 25-ші қыркүйек күні бөлім атынан мақала жария алдын алу әрбір азаматтың міндет тақырыбында. Яғни бізде жалпы үзбей неге беріп тұрасыз бақ беттеріне? Міндет түрде әр өткізген іс-шарамызды бұқаралық ақпараттар құралдарына үзбей беріп тұрамыз. Жалпы жаңа Еркебұлан мырза жаңа спорт мектептері жайлы айтып өттіңіз. Алдағы уақытта біздің мектептердің санын арттыру бойынша нендей жоспарларыңыз бар жалпы? Енді бізде бөлімге қарасты 3 балалар жасөспірімдер спорт мектебі бар. Дегенмен біз биылғы президентіміз жолдауында жәндегі балалар жасөспірімдер спортына өте аса көңіл бөлуді тапсырып отыр. Демек біз қосымша спорт школаларда спорт мектептерін ашуға 2020-ға жоспарлап отырмыз.
Bizde hazır belgili bizde Almalı ауылдық округінде спорт жабық кіші спорт алаңын ақша қарастырып жергілікті бюджеттен 25 миллионға лайықты қылып заманауи талаптарға сәйкес стадион кіші стадион салайын деп отырмыз. Оған конкурсымыз өтіп, жеңімпаз анықталып, құрылыс жұмыстары басталуда. Сонымен қатар біз Жетісай ауданы бұрынғы Мақтаарал ауданы іріленген аудан кезінде спорт кешені жоспарланған. Ол спорт кешені үлкен спорт кешені 1 миллиард 200 мыңнан астам қаржы проектісі солай жүргізілген жобасы. Дегенмен 2020 жыл жеке әріптестік ГЧП арқылы соны жүзеге асырамыз деп отырмыз. Бұдан бөлек бізде Жетісай қаласында стадионымыз бар. Сонымен қатар ынтымақ ауылдық округінде бүгін таңда жобалық сметалық құжаттар дайындалып, құны 320 миллиондық стадионымыз қорытындысын алып отырмыз. Келесі жылға сол стадионды қосымша саламыз деп отырмыз. Демек біз бұқаралық спортты барынша дамытуға тиісті деп санап отырмыз. Өйткені мынау әрбір азаматтың өзіне байланысты жәндегі денсаулықты әрдайым бұлай бекітілген екен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапшысының дерегі бойынша халықтың денсаулығы 49-53% өмір салтына, яғни адамның өз денсаулығына қалай қарайтынына тәуелді. Ал 17-20% қоршаған орта, демек ол аймақтық экология және климаттық географиялық ерекшеліктеріне. Ал 18-22% тұқым құлау себептеріне. Біздің денсаулық сақтауымыздың тек 8-10% ғана денсаулық сақтау ұйымына ғана тәуелді екен. Демек біздің денсаулығымызды нығайту өзімізге байланысты. 49-50% және өзінің іс-әрекетіне тәуелді екен. Сондықтан мен көрермендерге, аудан тұрғындарына айтарым, бұқаралық спортты дамыту мақсатында, оның үстіне адам денсаулығын нығайту үшін біз үнемі осы спортпен шұғылдануымыз қажет. Жалпы Еркебұлан мырза, осы елді мекендерде, ауылдық округтерде аула спортын дамыту бойынша жұмыстарыңыз бар ма, жүргізіліп жатқан? Алаңшалар салу бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бізде 2019 жылы 11 елді мекендерде бір кентте спорт алаңшасын қаражаты 7 миллионнан толық құрылыс жұмыстары жүргізіліп, қазір пайдалануға берілді. Әр ауылдық округте аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес бізге аяқталды осы спорт алаңшалары. Спорт алаңшалары аяқталып, бүгінгі таңда соның бәрі іске қосылып отыр. Алдағы уақытта төтенше жағдайға байланысты қазір адам шоғырландыруға болмайды. Шоғырлануы, бірақ үйлерінде жасөспірімдеріміз шұғылдануда. Әлеуметтің әлеуметтік жағдайы қандай? Қазынадан қаралған қаржы игерілуде ме? Сауалдарға жауап беру үшін Түркістан облысына қарасты аудан ауыл әкімдері тікелей байланыста. 1 мамыр ауылдық округінің әкімі 8 айлық жоспарға сәйкес жүзеге асқан жүйелі жұмыстармен таныстырды. Халық алдында тікелей эфирде есеп берді. Ауыл округінің бюджет саласына келетін болсақ, 8 айға жоспарланған салықтардың, яғни 4 түрлі салықтан біз салық жинаймыз. Жоба 6 миллион 73 мың теңге болса, біз 8 миллион теңгеге артығымен 131%-ға орындап шаттық. Енді аудан бюджетінің шығыс бөліміне келетін болсақ, бізде жоспарланған 250 миллион 960 мың теңге 6 түрлі шығыс көзінен атқару келет жоспарланған болатын, оны да біз 100%-ға орындап шықтық. Енді жалпы жаңадай ауыл шаруашылығы мақсатында келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер, 1 мамыр округінде 22860 гектар жартылай жер көлемі бар. Оның 6800 гектар елді мекен орналасқан, 7759 гектар
жайылым жерлер 7760 гектар жер, ауыл шаруашылығы мақсатындағы пайдаланып жатқан жерлер. Жалпылама 18 айда атқарылған бойынша, егін шаруашылығы бойынша айтып өтетін болсақ, 8 айдың қорытындысы бойынша орташа бидай түсімі 23 центнерден түсті. Ол жаздық бидай 690 гектар, күздік бидай 960 гектар болатын. Сонымен бірге арпа 728 гектарға егілді. Оның жалпы түсімі 20 центнерден түсті. Сонымен қатар мақсары, майды дақылдары 1480 гектарға егіліп, өнімі толығымен жиналып алды. Бұл жұмыстарға ауылдық округте тоғыр астық оратын комбайндар тұрақты жұмыс жасап, соның арқасында барлық өнімді толығымен жинап алдық. Сонымен бірге 8 айдың қорытындысы бойынша жеңілдетілген 153 тонна жанар жағармай алынды. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы мақсатында бізде жаңа жоғарыға 846 гектар, күнбағыс 50 гектар, жүгері 50 гектар, картоп 292. Ол елді мекеннің үйіргелі жерлерін қосалғандағы егіндер. Сонымен қатар бізде үш жақты келісім шарт бойынша жоба жоспар берілген. Оның бәрін біз толығымен орындадық. Мысалы, сыбаға, алтынасы, құлан бағдарламасы бойынша және 10-15 бастық шағын малбордақ лау алаңдарын құру бойынша, 5-10 бастық шағын және жанұялық сүт фермаларын құру бойынша бәрін берілген жоспарды 100% орындап шықтық. Сонымен қатар онымен қосымша біздің елді мекенде Юсіп деген азаматымыз 200 бас бөдене шаруашылығымен айналысып 200 бас бөдене қазір бағып отыр. Сонымен бірге шағын құс фермаларда Тачиева деген азаматшамыз осы құс фермасымен айналысып жатыр. Енді сонымен қатар бізде бәрі орындалмағанда тапсырмалар бар. Біз ол қарқынды бау егі бойынша бізге 5 гектар жоба берілген. Соны әлі күнге дейін біз орындаймай келе жатырмыз. Но дегенмен осы күзде бізде Уәлихан шаруа қожалығы бар. Амалбай Уәлихан деген азаматымыз сол 10 гектарға қарқынды бау егем деп жоспарлап отыр. Егер осы жоспар іске асса, біз толығымен орындап шығамыз деген ойдамыз. Сонымен бірге мына жүзім шаруашылығында да біз ешқандай жоба табылмай отырмыз. Сонымен бірге мына жаңғақ шаруашылығын дамыту бойынша бізге 5 гектар берілген. Оның біз 2-2 гектарын орындап 44% орындық. Енді жоспар бойынша қазір Жалабаев деген азаматымыз осы күзде тағы осындай жаңғақ көшеттерін отырғам деп жоспарлап отыр. Жылыжай салу бойынша біз 100% орындап шықтық. Осымен бірге бізде бұрыннан ауыл округінде жұмыс жасап жатқан осындай жылыжайларымыз бар. Олардың қысқаша биылғы жинаған өнімдерін сіздерге айта кетейін. Мысалы, Нұрай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1,78 гектар жерге жылы сай салынған болатын. Ол биыл 150 тонна қияр өнімі жинап алып нарыққа шығарды. Сонымен бітірге соның жанында жасулаш деген жауапкершілігі шектеулі серіктесі бар. Ол 1 гектар жаңағы жылыжайдан 102 тонна қияр өнімдерін жинап нарыққа шығарды. Сонымен бірге бізде кішігірім Ералиев үйіргелі жерінен 5 сотық жерге жылыжай салып 5 тонна қызанақ өнімін алды. Сонымен бірге Сәукелиев 30 сотық жерге 3 сотық жерге, Көшкінбаев 2 сотық жерге үйіргелі жерлерінен жылыжайға қызанақ егіп өз өнімдерін жинап алды. Енді жалпылама айтатын болсақ, мына бізде осы ауыл шаруашылығында қазір таңда 64 техникамыз бар. Оны жылма бір жаңалап тұрамыз. Бізге жоспар берілген, биылғы жоспар 5 бірлік техника алу жоспарланған болатын. Біз соның бәрін толығымен орындап шықтық. Мысалы, жаңағыдай МТЗ 92 тракторын Әшірбаев деген азаматымыз алды. Сонымен бірге тағы бір данасын МТЗ 92 тракторын Тілләхожаев, сонымен бірге Ташев, Мырзатаев, Нұрымбетов бір-бір данадан сөп шығымдағыш агрегаттарын сатып алды. Сонымен техника жаңарту бойынша біз толығымен орындап шықтық. Енді мынау ауыл шаруашылығындағы көкөніс егу мәселесіне келетін болсақ, бізге облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес 10 жоба берген болатын, 2 өнім алу бойынша
Biz kazır tağda 16 jobanı iske asırıp oturmuz. Onun bayrağı tolığı men kazır birinci önüm jinap, ikinci önüm jinap, uşu jinap jatkan jandı şarva jalıkları var. Sonu men bitirek teyin kizde biz yürgörü yerler teyin tüpaydalanu, azamattarda so ügüt nasihat jürgüzü boyunca ügütken jılda biraz da şamma jımstar atkardık. Енді биылда сол жұмыс атқардық, атқарып жатырмыз. Өткен жылға қарағанда биылда тағы қосымша азаматтар жаңағыдай өз өнімдерін үйірген жерлерінен қосымша осындай табыс тауып отыр. Өткен жылы біз 10 жоба болса, қазір тағы оған қосымша сол Берди Музафар деген азаматымыз 30 соттық жерге құлқына егіп, өткен жылы Жиынбай деген азаматымыз 70 соттыққа Ekim bulatın, ol da bir ilgi bu öz önümün aldı. Şimdi son kosumşa bir deyip degen azamatımız kulpuna ekti. Sonuna birge Medeşi Urslan degen azamatımız 70 sottuğa kulpuna ekti. Onu öz yürü ötürün deyimde paydalanu mıksatında İsmail Bahtiyar degen azamatımız osunda yürgü jörük derdi, köygönüspen aynalısı. Sonumun qatar ötken jelde bir azamatımız Balqşar Vaşılman aynalısıqan bolsa, bir il tağı da Bir azamatımız, Matanov Ayvaz degen azamatımız osu eki sottuk jerdege su toğandarın salıp, kazır balık tın forel degen türün ösürmen aynalsuda. Sonunun qatar mına yürgör jel boyunca Benetkeş elti mekendegi Kurmashov öner degen azamatımız bu kisi kazır zenetker, bunau askeri kizmette istegen azamat kazır alğa kelip үй салып, соның төңірегіндегі ірге үйірге жерлері барлық көкөністік түрлерін егіп, осындай қызығушылық танытуда. Оның бөлек Сүтбай Бегізбай деген ағамыз да өзінің үйірге жерлерін тиімді пайдаланып отыр. Енді тағы бір қуанарлық жағдай, біздер жастарда осындай көкөніспен айналысуға өзі ден қойып отыр. Мысалы, қабылданған шаруа қожалығы ертегі Шымболат деген азаматымыз бар, жас азамат. Сол жа 5 гектар жерге көкөніс егіп, өзімен бірге жастарды үгіттеп, қазір осы барлық өнімдерін жинап алды. Бұл жерде 2-7 гектарға картоф, 1,5 гектарға қызанақ екті. Соның тағы өткен жылы 5 гектарға таңқы ұра еккен болатын. Бұл жұмыстар жүрді. Жалпылама осы 5 гектарды егер барысында ауылдағы азаматтарды, қыз-келіншектерді жұмыспен қамтыды. Тағы бір айта кетерлік жағдай, соның арқасында ауылдағы аз қамтамасыз етілген отбасыларға жаңағыдай тегін картоп, қызанақ таратып, соларға қолғабыс жасады. Онымен бірге 1 гектар жерге албан шаруа қожалығы да осындай егінмен айналысты. Ол 50 соттық жерге картоп, 20 соттық жерге асқабақ, 30 соттық жерге қызанақ, қияр, сәбіз, болгар бұрыштарын егіп, бұл да сол қосымша ауылшаруашылығындағы атқарылып жатқан жұмыстарға жаңаша леп беріп келе жатқан азаматтар. Енді жалпы ауыл округінде мал санына келетін болсақ, мүйіздері қара 14,029, жылқы 5,400, қой 32,000-дай, ешкі 340, шошқа 96 бас, үй құстары 27,000. 250 басты құрап отыр. Енді бұл бойынша жаңа ветеринарлық қызмет бар. Ол жұмыстардың бәрін өзі толықтарынан жоспарланған жоспар бойынша жұмыс атқарып келеді. Сонымен бірге бізде қазір ауыл округте 91 кәсіпкерлік нысан бар. Олардың бәрі жұмыстар жасап жатыр. Оның 51-і дүкендер болатын болса, оған қоса 3 тойхана бар. 6 шаштараз бар, 1 моншамыз бар, дағы 4 дәріхана бар, осының бәрі жұмыс жаса көрлеті. Енді бізге мынау кәсіпкерлік саласына келетін болсақ, өнеркәсіптен өндірілген өнім көлемі бізде 4 миллиард жуыққа жоспарланған болатын, қазір 2 миллиард 800 мыңдай орындалды, яғни 70% орындалып отыр. Бұндағы басты мақсат біздің жылда өндіретін өнім негізгі өнім балмұздақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болатын. Өздеріңізге мәлім, мынау біраз шығарылған өнімдер өтпей сәл бәсеңсіп қалды. Дегенмен жаңағыдай балмұздақпен қоса
şokolat önümdürün, tüşbarı önümdürün şağırıp jatır. Endik bizden maksat 100%'a jetkisi üçün birlik şapkışırık şektegül serktesi var. Ol jana asfalt önümdürün şağırmanın analsat. Soğuklarının önümün arkasında 100%'a şağırmız degen jospar'mız var. Endik bizge 2 tartılgan investiyaga келетин болсак бизге 850 миллион теңге каржы инвестиция тартылып келет болатын. Казыр 550 миллион теңге инвестиция тартылды. Бул жалпы пайызга чакканда 64.7. Мында өздөрүбүз жоспарланган жобаларыбыз бар. Жылдын аягына дейин 100%га чыгабыз деген жоспарыбыз бар. Дегенмен де бул багытта да бир эки жобаны иске асырамай отурмуз. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасында ұсынылатын жобалар, үлкен үдемелі индустриялық даму бағдарламасында ұсынылатын жобалар бір-бірлікке берілген болатын. Бірақ мынау 2020 бағдарламасы жол картасы бағдарламасы бойынша қазір бізде алдымызда Сәлібек Шалқар деген ағамыз бар. Сол кісі қымыз өндіру мақсатында осы жобаны іске асырам деген жобамыз бар. Сервис қолдау көрсету бойынша біз 5 бірлік берілген, оны 4 бірлік орындап қазір 80%-ға орындап отырмыз. Оны да біз орындаймыз деп отырмыз. Жалпылама енді ауызсу мәселесіне, ауыл округінде ауызсу мәселесіне келетін болсақ, бізде 7 елді мекен бар. 7 елді мекен, 5 елді мекені ауызсумен толығымен қамтылған. Енді біздегі ауызсумен қамту мәселесі бойынша жаңа жол және бейнеткеш елді мекеніне ауызсу мәселесі қазіргі жоба жасалып, жоба экспертизадан өтіп, қазір қаржыландыруға ұсынылып отырмыз. Құдай қаласа осы екі жоба іске асса, округте ауызсу мәселесі шешіледі деген ойдамыз. Енді мынау 1 мамыр округіндегі электр мәселесіне, жаңғырту мәселесіне келетін болсақ, бізде жалпы округ бойынша 49 КТП жаңа трансформатор бар. 9 жеткен, оның ішінде 9 жеткен 22, 3692 электр бағаналы бар, оның 9 жеткен 1663-і. Осындай біз анализ жасап, қазіргі таңда барлық бағаналардың осындай кестесін жасап қойдық. Енді әр жылы жаңадан түскен массивтерге аудан бюджетінен электрлендіру мәселесі бойынша қаржы бөлінеді. Соның есебінен биылғы жылы бейнеткеш елді мекенінде Ұлытау көшесі, үлкен жаңа Алғабас елді мекеніндегі Балауса көшелеріне электр жарықтары жоба өткен жылы жоба жасалған болатын. Биыл толығымен осы жаңағы жобалар іске асып, осы екі ауылдың жаңа массивтеріне толығымен электр жүйелері тартылып, трансформаторлар орнатылды. Сонымен бірге аудандық бюджеттен бөлек оңтүстік жарық транзит мекемесінің инвест бағдарламасы бойынша жұмыстар жасалды. Ол 1 мамыр елді мекендегі Наурыз Балауса, Ынтымақ елді мекенінде Мерей Ырыс, Найзатай көшелерінде электр бағаналарын ауыстыру бойынша жұмыстар жүргізілді. Жалпы осы күнге дейін 260 бағана электр бағаналары ауыстырылды. Енді одан бөлек жол мәселесіне келетін болсақ, бізде жол үшке бөлінеді. Ол облыстық, аудандық ішкі жолдар болып, жалпы 166.48 метр жол километр шаршы километр жол бізде өтеді. Оның ішінде елді мекеніне 147.44 километр. Асфальтталған көшелеріміз 100 километрді құрайды, тас жолдар 56 километр. Және топырақ жолдарымыз бар, 9470 метр болып құрайды. Енді мынау жалпы елді мекенде 99 көше бар. Оның 39 асфальтталған, 56-сына тас төселген, және айтып өткен 9 көшеге топырақ жолдарымыз бар. Енді жаңа 2020 жылы өткізілген орта жөндеуден өткізілген көшелерге келетін болсақ, биыл бізге 7 елді мекенде асфальт салу жоспарланған болатын. Қазіргі таңда 6 елді мекенде жаңағыдай асфальт жолдары салынды. Атап айтса, ол Зағанбар елді мекенде Мәңгілік ел көшесі,
Отырар көшесі Бейнет кеш елді мекеніндегі Шапағат ынтымақ елді мекеніндегі Отан көшесі және Жаңа жол елді мекеніндегі Егемен көшесі және 1-ші мамыр елді мекеніндегі Нұр көшелері толығымен асфальттанды. Ендігі қалып отырған Алғабас елді мекеніндегі Дарын көшесін асфальттау қалып отыр. Оның бөлек келесі жылы 1-ші мамыр елді мекені тұрақты елді мекен болғанша ауыл ел бесігі жобасы аясында біз 16 көшені құнын 16 көшенің құны 296 миллион теңге болатын 19-да 525 метр шақырым құрайтын жол орта жөндеу жобасы облыстық сала басқармасына қаржыландыруға ұсынылды. Одан бөлек аудан әкімі тапсырмасына сәйкес 1-ші мамырда елдің орталығында бас жоспарға сәйкес заманауи үлгіде спорт кешені 2,5 гектарға қарастырылған болатын. Сол бас жоспарға сәйкес қазір мемлекеттік акт алу бойынша құжаттар дайындалуда. Осы неғылатын болса ауылдың ел бесігі аясында осы үлкен заманауи спорт кешені салынады ғой деген ойдамыз. Енді жаңағыдай айтып өттім сіздерге 9 көше жаңағы бізде топырақ жолдар. Сол мақсатта биыл біз аудан бюджетке 12 көшені ұсынған болатынбыз. Соның 3 көшесі қазір жаңа тас төселіп бітті. Ол атап айтсақ 1-ші мамыр елді мекеніндегі Әуезов, Қайназар және Сағанбір елді мекеніндегі Астана көшелеріне тас төселіп жұмыстар атқарылды. Енді жалпылама қысқаша баяндап өттім. Енді сонымен қатар бізде жаңағыдай 11 миллион 170 мың теңге қаражат есеп болып абаттандыру және санитарлық тазалық қаралған қаржылар. Соның қазіргі таңда 6 миллион 696 мың теңгесі Жеңіс саябағын абаттандыру жұмысына бөлінген болатын. Қазіргі таңда абаттандыру жұмысы аяқталып бітуге жақын қалды. Одан бөлек жаңағы 7 миллион 200 мың теңгеге біз сметалық құны 750 метрге Сағанбір елді мекеніндегі Жібек жолы көшесіне 750 метрге аяқ жасалу несін порталға шығарып қазіргі жеңімпаз анықталып сол жұмыстар қазір 4 миллион 700 мыңға мердігер мекеме ұтып жұмысын бастайын деп отыр. Соған үнемделген қаржыға біз 2 ойын алаңшасын сметаласын дайындап қазіргі онда порталға ұсынуға дайын отырмыз. Жалпылама осы елді мекендерін атқарып жатқан жұмыстары бойынша қысқаша баяндап өттім. Аясында 300-дің басы қосылған Ордабасы ауданына қарасты Қарақым елді мекеніне арнасын дайындап қазіргі онда порталға ұсынуға дайын. Қазақ тілі жобасы аясында Қазығұрт аудандық экономика және қаржы бөлімінің құзыретінде кіретін қызметтер түрлері бойынша айтатын боламын. Бөлімнің құзыретін атқаратын жұмыстарды танысудан бұрын бүгінгі Қазақстан есепшілер күні мен есепшілерді кәсіби мерекелерімен құттықтаймын. Еңбектерінде жемісті болуын тілеймін. Біздің жұмысымыздың тікелей осы кәсібилеріне жұмысқа байланысты. Аудандық экономика және қаржы бөлімі негізінен үш бағытта жұмыс атқарады. Бірінші бағыты экономика және бюджетті жоспарлау саласы, екінші тиімді бюджеттің атқарылуы, үшінші аудандық коммуналдық меншік басқару салалары бойынша өз қызметтерін атқарып келеді. Аудан бюджетін жоспарлауға тоқталатын болсам, Қазақстан Республикасы бюджеттік кодексінің 66-шы бабына сәйкес бюджеттік бағдарлама әкімшілері әр жылдың 11-ші мамырына дейін бюджеттік бағдарламалар мен бюджеттік өтінімдердің жобаларын негіздемелерімен бірге ұсынады. Бюджеттік комиссия қарауынан ұсынылып қорытындысы негізінде аудандық бюджет жобасы ашық нормативтік құқықтық актілер порталында жарияланады және қоғамдық кеңес талқылауына ұсынылады. Қазақстан Республикасы бюджеттік кодексінің 75-ші бабына сәйкес 1-ші қарашаға дейін аудандық мәслихат қарауына енгізілген және облыстық бюджет бекітілген болса іске асыру туралы қаулысы қабылданғаннан кейін 2 апта көлемінде аудандық бюджет бекітілуге ұсынылады. Жалпы 2020 жылдың аудандық бюджетіне келетін болса, жалпы бюджетіміз 23 миллиард 268 миллион теңге болып бекітіліп, жыл көлемінде 4 рет нақтылау жұмыстары жүргізіліп, бүгінгі таңда 27 миллиард 14,8 миллион теңгені құрады.
Bütçemizin negizgi bölümü 79.7% yani 21.529.000 tengesi alimenti salağa bağıtılgan. Onun içinde atap aytarak bolatın bolsam, bilim beruu salasına 17.953.000 tenge, madeniyet, sport jana akpараттык кеңестик салалары боюнча 730.730.000 тенге, алиметтик көмөк жана алиметтик камсыздандыруу саласына 2.848.000 тенге жоспарланып жумуштар жүргүзүлүүдө. Казакстан Республикасынын акпараттык жана коммуникациялык министрдин 2016-жылгы маусум 22-маусумдагы бюджеттин ачыктыгын сактоо максатында аудан бюджетинин өзгөрүштөр менен алдын ала жобасы ашык нормативдик актер порталында жарыяланып, коомдук кеңештин кароосуна сунулды. Бюджеттин 4-чү деңгээлде, яны ал окуктун бюджеттерине келетин болсам, ал окуктун бюджеттери курулган коомдук ар ал окуктун курулган коомдук кеңеште талкууланууна болуп, ал ашык нормативдик актер порталында жарыяланып, коомдук кеңештин талкууланууна сунулды. Ар ал окуктун өз бюджеттерине бюджеттери бар. Казакстан Республикасы бюджет кодексине сәйкес ар ал округундагы жеке кәсипкерлер табыс салыгы, жер салыгы, мүлк салыгы, көлік салыгы, сыртқы жарнаманы орналастырган үчүн салык жана әкімшілік құқық бұзушылық туралы айыппұлдар, коммуналдык меншиктен берілетін жалғалуу түсімдердің бәрі осы ал округтердин өз бюджетіне түседі. Ар ал округтун азаматтары өздері төлеген салықтары сол өзінің елдерінің ауылдарының дамуына үлес қосатындығын эскерген жөн. Казакстан Республикасы Каржы Министринин 2018-жылгы 9-кантардагы 15-18 бекитилген бюджет жана ар өзгөрүштөрдү эңгилгенден кийин аудан акимдин расмий сайты азаматтык бюджет бөлүмүндө жарыяланды. Аудан боюнча 2020-жылдын 9 айында жергиликтүү бюджетке түшөтүн ички кирештерибиз 196% орундалып, 128.7 миллион теңгеге артыгы менен түштү. Адамдын алиметтик экономик жагдайына токтолсом, адамдын экономик басты көрсөткүчтөрүнүн бири жалпы өңүрлүк өнүм көлөмү 2020-жылдын 8 айында 80.664.500 тенгени курап, тийисти 2019-жылдын тийисти кезеңи менен салыштырганда 15.7% артыгы менен орундалды. Өнөркөсүп өнүмдүн көлөмү 5.965.2 миллион тенгени курап, өткөн жылдын тийисти кезеңи менен салыштырганда 1.43.5 миллион тенгеге өнүмдөндүрүлүп, нарттык өнөм индекси 104.8% курады. Негизги басымдуу багыттардын бири аудандагы инвестицияны тартуу маанызды жобаларды ишке ашыруу боюнча аткарылган жумуштарыбыздын натыйжесинде 8 ай көлөмүндө 11.151 миллион тенгени курады. Жана да осу биздин жоспарлоо багытында дипломдон алган бағдарламасы боюнча үйлөштүрүү жумуштарын аткарып келебиз. Жалпы 2020-жылы 120 маманга 31.8 миллион тенгеге көтөрмө жардамакы, 55 маманга 217.5 миллион тенге бюджеттик кредиттер сунулду. Жалпы бул салада да казіргі заман талабына сәйкес бірнеше өзгерістер болып жатыр. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің 2004-жылғы 6-шы қарашадағы ауылдық елді мекендерге жұмыс істеу үшін келген тұруға келген денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет, спорт және агроөнеркәсіптік кешен саласындағы мамандарға қолдау шаралары көрсету қағидаларын бекіту туралы 78-ші бұйрығына 2020-жылы 27 мамырда өзгерістер енгізілді. Бұл өзгерістер бірінші кезекте аудандық мекемелерде сұранысқа ие мамандықтардың тізбесін анықтап алу мәселесі, екіншіде сол ауданда керекті мамандардың тізбесін аудандық мәслихат бекітіп алып, және де аудандық мәслихатта бекітілген сұранысқа ие ауданымызға қажетті мамандардың тізімі аудандық жұмыспен қамту орталықтарына ұсынылып, қызмет көрсету құжаттарын тапсыру аудандық халыққа қызмет көрсету бөлімі арқылы қабылданатын болады. Және де осы жерде айта кетер жағдай, Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіптік кешенінің саласындағы азаматтарды дамытудың мемлекеттік реттеу туралы 2005-жылғы 8-шілдедегі заңына 2020-жылғы 3-шілдеде өзгерістер енгізілді. Бұл өзгерістеріміз бірден бір ауыл елді мекендерге көшіп қоныстанған және жұмысқа орналасқан мамандарға байланысты, ол ауыл округ әкімдерінің аппараттарының мемлекеттік қызметшілеріне де осы дипломын алуға бағдарламасынан да мүмкіншіліктерін пайдалану мүмкіншілігі туындап отыр. Бұл дегеніміз әр ауыл округтерінде орналасқан яғни жас мамандарымыз көтерме жәрдемақы және де тұрғын үй кредиттерін алуға қол мүмкіншілік туындап отыр. Және де осы жерде қазіргі бүгінгі таңда да орын алып жатқан елді мекендердің стандарты дегеніміз бар. Бұл елді мекендердің стандартына біздің жалпы негізгі тректі және субъективті елді мекендер бар бөлінеді. Біздің ауданымызда 61 елді мекен болатын болса, соның 10-ы тректі елді мекендерге, 38-і субъективті елді мекендерге жатқызылып, 2019-жылы Қазат ауыл орталығымыз 605 миллион теңгеге осы бағдарламалар аясында ауыл ел бесігі жобасы аясында 605 миллион теңгеге орталықтарындағы елді мекендердің көшелері жөнделсе, 2020-жылы 1.182 миллион теңге қаржы бөлініп,
Kızılkaya yıldı mekeni, Sarakana yıldı mekenlerinin işke yolları jönde jumıştarı jızgıdı. Jene de adamdık alimetik ekonomikalı jadayının sebatta ustap kalı respublikalı büjetten jumıştarı kamtuğu 20-20 bağdanılması ayasında adamımızda bugün tağda 8 yıla jumıştın atkarıp ayaktalı üstünde bu bağıtta 466 milyon teki karşı bölündü. Jene de kosumşu ayda getirdin jaday, bu yerde жаңадан болуп аткан дүйнө заңыбыз 2015 жылы чыкканы менен жеке менчик әріптестік саясында бир аз жумуштар бүгүн таңда ауыл элді мекендерге де келип ол бағытында да жумуштар аткаруу мүмкүнчүлүгү туулдауда. Яғни Қазақстан Республикасының 2015 жылы 31 қазандағы мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында да бірқатар жумуштар аткаруу туулдап отыр. Яғни кәсіпкерлер өздерінің жобаларын бағдарлама әкімшілеріне ұсынып, бағдарлама әкімшілері өз кезегінде аудан әкімі атынан облыстық салалық басқармаларға өзі бағдарламаларын ұсынған жағдайда облыстық бюджетті бағдарлама әкімшілері облыстық стратегия және экономикалық даму басқармасына ұсынған жағдайда осында алгоритмдер кезең-кезеңмен іске асырылған жағдайда біздің жалпы ауылымыздың еліміздің кәсіпкерлері ұзақ мерзімді тұрақты және тиімді бизнес жаңа инвестициялық мүмкіндіктерге туындайды. Яғни бұл жаңағы мемлекеттің бастамасымен және де жеке кәсіпкерлердің бастамасымен іске асырылатын жобалар. Бұл бағытта бұл мектеп саласы болады ма, денсаулық сақтау, әлеуметтік сала, спорт, коммуналдық салалар бойынша да бұл барлық бағыттарда да бұл жекешелік әріптестік бағытында жұмыстар іске асырылған жағдайда ұзақ мерзімді инвестициялық жобаларды іске асыруған мүмкіншілік туындайды. Жалпы бұл мен жаңағы жоғарыда айтып кеткендей экономика қаржы бөлім үш бағытта жұмыс жасайды дедім. Осы жалпы жоспарлау бағытындағы біздің атқаратын жұмыстарымыздың бірі осы. Кейінгі және тікелей эфирлерде бюджеттің іске асырылуы нақтылау түпкілікті нәтижесі және де коммуналдық меншік саласы бойынша айтатын боламын. Жалпы тыңдағандарыңыз үшін рахмет, сұрақтарыңызға дайынмын. Мұрат Байдулаұлы, мына көрермендерімізден мынандай сұрақтар келіп түсті. Мына көлікке жеке тұлғаға салынатын штрафтар ауыл бюджетіне түседі ма дейді? Көлікке салынатын штрафтар ауыл бюджетіне түспейді. Бұл жаңағы әр қызмет көрсету саласы бойынша, яғни штрафтарды облыстық республикалық деңгейдегі құқық бұзған жерлерге салуына байланысты облыстық республикалық бюджеттерге түсетін болады. Түспейтін болса түсетін әрекеттер жасауға бола ма? Бұл бағытта да біз бірнеше ұсыныстар жүргізіп жатырмыз. Яғни бұл жаңа төленген штрафтар, жаңа айтып кеттім ғой, ауыл округтерінің құзыретіне әкімшілік айыппұлдар салу деп түсінген. Осының бірқатарларын бізде ұсыныстармен қазір жергілікті бюджетке түсу бойынша ұсыныстар жұмыстар жүргізудеміз. Қазір бұл бағытында республикалық деңгейінде талқылау жұмыстар жүргізілуде. Тағы бір сұрақ. Жеке садиктерде жұмыс жасайтын мамандарға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша үй алуға бола ма депті жеке садиктерде? Әрине болады. Бұл жаңағы мемлекеттік жекеменшік деп бөлінбейді бұл бағдарлама. Бұл жалпы барлық салалар бойынша да іске асып жатқан бағдарлама. Өз тәжірибемізде бұл мәселелер алынып жатыр қазір. Мына Қызылқия ауылында орталық стадионды жөндеу бюджет қарастырылған ба? Ремонтына дейді. Орталық стадионды бұл яғни бұл бірнеше жылдан көтеріп келе жатқан мәселе. Бұл бағытта жаңа мен жоғарыда айтып кеткендей жекешелік әріптестік саласында спорт және спорт бөлімі арқылы жұмыстар жүргізілуде. Бұл бойынша қосымша қажет болған жағдайда ақпарат бере аламыз. Жөнде бюджет қарастырылған ба ремонтына дейді? Орталық стадионды бұл яғни бұл бірнеше жылдан бері көтеріп келе жатқан мәселе. Бұл бағытта жаңа мен жоғарыда айтып кеткендей болған жағдайда ақпарат бере аламыз. Мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі нормаларын сақтау жөнінде ашықтықты қамтамасыз ету және кәсіби аппарат құру мақсатындағы ұсыныс пікірлеріңіз болса, сондай да бір қандай да бір сұрақтарыңыз болса, әрине мен жауап беруге дайынмын. Жалпы біздің осы 2020 жылы бүгінгі таңға дейін әдеп жөнінде уәкілдің атқарған жұмыстарымен қысқаша таныстырып өтейін. Жалпы Қазақстан Республикасының президентінің 2015 жылғы 29 желтоқсандағы 153 жарлығымен бекітілген әдеп жөніндегі уәкіл туралы ережеге және де уәкілге жүктелген міндеттерді орындау мақсатында кодекстің халықтың мемлекеттік органдарда сенімін нығайтуға, мемлекеттік қызметте өзара қарым-қатынасын жоғары мәдениетін және мемлекеттік қызметтің оң бейнесін қалыптастыруға, мемлекеттік қызметшілердің әдепсіз және мінез-құлық жағдайларының алдын алуға бағытталған біршама жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы халықтың мемлекеттік органдарға сенімін нығайту және мемлекеттік қызметшілердің әдепсіз мінез-құлық жағдайларының алдын алуға бағытталған
şaralarga baylanıstı bir qatar jumıstar atkarılğan bolatın. 2020 yılı memleket kizmetçilerden adep kodeks talaptarın jene jemkorluktan kürüs turalı tüsündürü maksatında Baydıbek Audanının akım aparatında jıl basından beri 2 seminar sondayaq bizim Baydıbek Audanına karastı 11 auldıq okurukte 7 seminar Audanlık derbes bölümlerinin katısımen 2 seminar barlığı 11 seminar uyumdastırılıp kedesu barısında 22 memleket kizmetçilerge konsultatif kömektör kürsetilgen boladın. Sondayaq 34 azamat jeke qabıldauda boldı. Jeke qabıldau barısında memleket kizmetke kiru, bilim uyumdarında jumısqa ornalasu, kasipkerlik salası, aul şarbaşılığı, ataulu alimet, kömek, jumıs vaqtın tiyimdi paydalanu jene tağı basqa meseleler boyunca әдістемелі kömektör kürsetilip, bir qatar bölüm başlarımen auldık okurga akimderine tapsırmalar berilgen bolatın. Audan tırgındarın akparattandırı maksatında ötkizilgen jene ötkizilgen jeke qabıldaular men kezdesuler Facebook әлеуметтік желісінде және ауданның бұқаралық ақпарат құралдарында тұрақты жарияланып отырады. Сондай-ақ, жиын барысында әдеп кодексінің талаптарын сақтау бойынша әлеуметтік желілердегі өз аккаунттарында көңіл көтеру орындарынан фотосуреттерін, шетелдердегі қымбат автокөлікпен тұрған немесе мейрамханадағы тағы сол сияқты суреттерді орналастыру, өзінің қымбат дүниелерін, киімдерін көрсету құпталмайтындығын айтылып, мемлекеттік қызметшілер қызметтен тыс уақытта қарапайым болуға, қоғамда берілген жалпы моральдық әдептілік нормаларын сақтау, кодекс талаптарын бұзбау және мерекелік демалыс күндері қызметтік автокөліктерін арнайы аудан әкімдігінің автокөлік тұрағына қою үнемі ескертіліп бақылауға алынған. Сонымен қатар жыл басында барлық мемлекеттік қызметшілердің мектеп директорларының қатысуында екі кездесу өткізілді. Кездесу барысында әдеп кодексімен анықталған мемлекет қызметшілерінің мінез құлықтарының жалпы стандарттары бойынша әңгімелер қозғалып, оның ішінде қарапайым және сыпайы болуға, қоғам тарапынан айтылатын сынға себепкер болмауға, мемлекеттік меншіктің сақталуын қамтамасыз етуге, сапалы қызмет атқаруға, жұмыс уақытын ұтымды және тиімді пайдалану, әлеуметтік желілердегі әдептіліктің болуы және діни көзқарастарға байланысты міндеттер көтеріліп, кеңінен түсіндіріліп отырды. Нәтижесінде жыл басынан бері аудандағы мемлекеттік қызметшілерге байланысты жекелеген азаматтардан арыз шағымдар бүгінгі таңға тіркелген жоқ және сым тетігі арқылы хабарламалар түспеді. Бұл әдеп жөніндегі сенім телефонына байланысты түсіп отқан арыз шағымдар мен соған түскен қоңыраулар бойынша айтылып отыр. Сондай-ақ мемлекеттік қызметте өзара қарым-қатынасын жоғары мәдениетін қалыптастыру мақсатында аудандағы қызметшілердің өзара қарым-қатынастарын жоғары мәдениетін қалыптастыру әдепсіз мінез құлықтарын жағдайларының алдын алу міндеттерін іске асыруда облыс әкім аппаратының әдеп жөніндегі уәкіл тарапынан таратылған қызметшілердің сыпайылығын қарапайымдылығын көрсететін қоңыраулар шалу жауап беру кезіндегі өзінің таныстыру үрдісі және қызметшілерге ұсынылған киім кию үлгісін сақтау бейнеролигі және плакаттар мен арнайы ұсыныммен барлық деңгейдегі қызметшілерге таныстырылған және үнемі қадағалап отырамыз. Сонымен қатар әдеп жөніндегі уәкілдің қызметін одан әрі жетілдіру бойынша рухани жаңғыру бағдарламасының өзгерістерді өзіңнен баста бағдарламасын іске асыру шеңберінде жоспары да ауданның назарынан тыс қалған жоқ. Атап айтқанда мемлекеттік қызметшілерді мәдени қоғамдық өмірге тарту жұмыстары бойынша мемлекеттік әкімшілік қызметшілердегі тегін спорт түрлерімен айналысу үшін аудан орталығындағы спорт кешенінде жаттығу жасауға мүмкіндіктер қарастырылған. Әрине бүгінгі таңда пандемияға байланысты жалпы дүниежүзілік індетке байланысты бұл нәрсе қазіргі таңда несін тоқтатып отыр. Кеше наурыз айына дейін карантинге қойылғанға дейін бұл жұмыстардың барлығы тұрақты түрде арнайы аудан орталығындағы спорт кешенінен орын беріліп мемлекеттік қызметкерлердің бір мезгіл өз денсаулығын күтуге және спортпен шұғылдануға мүмкіндік қарастырылған болатын. Ауылдық округтерде қызмет ететін мемлекеттік қызметшілер білім беру ұйымдарындағы спорт залдарын қосымша пайдаланып жүрген болатын. Енді қазіргі таңға байланысты бұл нәрселердің бәрі уақытша карантиндік жағдайға байланысты шектеліп отырғандығын айтып өткім келеді. Жалпы бұған дейін аудандағы барлық мемлекеттік қызметшілер жалпы аудан тұрғындарына белгілі. Бұған дейінгі жылдарда және кешегі карантинге дейін аудандық спорттық мемлекеттік қызметшілер арасында түрлі деңгейде спорттық шаралар ұйымдастырылып тұратын болған.
Алда уақытта да мына карантиннен шығып, шектеулер алынғаннан кейін осы жұмыстар өз жалғасын табады. Мемлекеттік қызметтің оң бейнесін қалыптастыру мақсатында 2020 жылдың бүгінгі күнге дейін ішкі конкурс бойынша 16 конкурс жарияланды. Жалпы конкурс бойынша 20 бос орындарға конкурстар жарияланып, әдеп жөніндегі уәкілдің ұсынысымен 10 мемлекеттік қызметші меритократия бойынша қабылданып, 69%-ды құрап отыр. Жалпы меритократия дегеніміз бұл сатылап өсу, яғни осы әкімшіліктің құрылымдық бөлімшелерінде жұмыс істейтін мамандардың сатылап, жоғарылап басшылық қызметке ұсынылғандар. Біздің бүгінгі таңда 10 мемлекеттік қызметшілер осы меритократия қағидасы бойынша ұсыныстар беріліп, нәтижесінде осы ұсыныстар қабылданған болатын. Әдеп жөніндегі уәкіл туралы ереженің 4-ші тармағының 4-ші тармақшасына сай ұжымда жалпы қабылданған моральдық әдептілік нормаларына сәйкес келетін өзара қатынастар мәдениетін қалыптастыру жәрдемдесу мақсатында 90 сайын аудандық мемлекеттік қызметшілер арасында мемлекеттік қызмет істері агенттігі бекіткен нұсқада анонимдік сауалнама жүргізіліп отырады. Қызмет әдеп нормаларын сақталуын ұжымдағы моральдық психологиялық ахуалдың жай күйін мониторингтау мақсатында жыл басынан бері бүгінгі таңда 91 рет болғанда 3 рет жүргізілді. Аноним сауалнамаға жалпы 421 азамат қатыстырылды. Нәтижесінде аудандағы мемлекеттік қызметтің оң бейнесі қалыптасып, бүгінгі таңда мемлекеттік қызметшілер арасында бір-біріне деген түсінбеушіліктер немесе басқа да жағдайлар орын алған жоқ. Осының барлығы осы аноним сауалнаманың нәтижесіменен бүгінгі таңда біздің мемлекеттік қызметшілердің арасындағы қарым-қатынасты анықтап отқан жағдайымыз бар. Мемлекеттік қызметшілердің өз міндеттерін атқаруға толық жағдай қарастырылған. Кейбір мемлекеттік қызметшілер тарапынан өз жұмысына салғырттықпен қарап, кемшіліктерге жол беріп отырғандар да бар. Әрине, оны жоққа шығармаймыз. Жалпы осы жылдың басынан бастап бүгінгі күнге дейін тәртіп жауапкершілігі тартылған мемлекеттік қызметшілер саны 10 болса, оның ішінде 9 мемлекеттік қызметшілерге сөгіс түріндегі тәртіп жаза қолданды. Бір мемлекеттік қызметкерге қызметін толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіп жара көрілді. Қазақстан Республикасының президентінің 2014 жылғы 26 желтоқсандағы Қазақстан Республикасының 2015-2025 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясы туралы 986 жарлығына сәйкес аудан әкімдігінің 2017 жылғы 17 тамыздағы 264 қаулысыменен сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясын іске асыру және көлеңкелі экономикаға қарсы іс-қимыл жөніндегі 2018-2020 жылдарға арналған іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Осы бекітілген іс-шараларға бойынша қамтылған тиісті мекемелер мен бөлімдердің есебі 90 сайын комиссия отырысында тыңдалып, хаттамалық тапсырмалар жүктеліп, қорытынды мәліметтер жинақталып, қадағалауға алынған. Жалпы бөлім басшылары мен ауылдық округ әкімдеріне тапсырмалар беріліп, іске асырылуы қадағаланып, атқарылған жұмыстар жөнінде 90 сайын ақпараттар алынып отырады. Бұл бойынша әр 90 сайын қорытындысы есептелініп, комиссияның отырысында қаралып, талданып тұрады. Бұқаралық ақпарат құралдарында сенім телефондары көрсетіліп, жеке және заңды тұлғалардың арыздары мен хаттарына арналған пошта жәшіктері әрбір мемлекеттік мекемелерде орнатылған және сондай-ақ біздің аудандағы білім беру ұйымдарында, білім беруге дейінгі ұйымдар дейміз, яғни балабақшаларда, мемлекеттік мекемелерде жалпы осы ауданның әдеп жөніндегі уәкілінің байланыс телефондары, аты жөндері барлығы халыққа көрінетін жерде ілініп, ол жағын бәрі толық ұйымдастырылған. Жалпы адал ұрпақ еріктілер тобы және адал жол Түркістан адалдық алаңы атты іс-шаралар аясында көптеген жұмыстар жүргізіліп келеді. Аудан әкімдігі, оның орынбасарлары, аппарат басшысы, бөлім басшылары ауылдық округтер тарапынан осы әлеуметтік желіге карантинге жағдайға байланысты халықпен тікелей байланыста болу үшін осындай әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шығып отырады. Бұл барлығы толық бақылауға алынған. Бұл тұрақты түрде жұмыстар шығып отыр. Аптасына екі аптада бір рет осы тиісті басшылар елменен өз салалары бойынша тікелей эфирге шығып отырады. Олардағы қойылған сұрақтар, ұсыныстар, қандай да бір нелер болса, ол бойынша нақты жұмыстар атқарылып, нәтижесі хат негізінде кері байланыспен жауап беріліп отырады. Адал көмек жобасы аясында аудан әкімімен жаңағы
орын басарлары, бөлім башылары тарапынан әр бір шыққан эфирге шығу арқылы аудан тұрғындары мен пікірлерін назарға алып, сол бағытта жұмыстар жүргізіледі. Ағымдағы жылдың 7 қазаны менен 31 желтоқсан аралығында Anticor Life және Адал көмек жобасы аясында барлық бөлім басшылары мен ауылдық округ әкімдерін тікелей эфирге шығып, аудан тұрғындары мен кездесулер өткізу тағы жоспарланып отыр. Бұл 7 қазан мен 31 желтоқсан аралығында. Мен бұны жалпы осына аудан тұрғындарына әрі хабарландыру есебінде айтып отқан жағдайым бар. Себебі әрбір мекеме басшысы, бөлім басшысы өз саласымен шыққан кезде өздеріңіздің ойларыңызда жүрген сұрақтарыңызды, ұсыныстарыңызды айтуға болады. Әрине осы Бәйдібек ауданы әкімдігінің Facebook парақшасы арқылы шығатын болады. Бәйдібек ауданы әкімдігінің сыбайлас жемқорлық қарсы стандартын бекіту туралы 2017 жылғы 11 мамырдағы 68-ші өкімменен ережесі бекітілген. Бұл сыбайлас жемқорлыққа жалпы әрбір осы қазақстан республикасының азаматының алдын алуға, оны күресуге міндетті. Сондай осы Бәйдібек ауданы әкімдігінің аппаратына қарасты барлық мемлекет мекемелердің сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жұмыстары жүргізіліп, жұмыс тобын құру және сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдаудың ақпараттық тізбесін бекіту туралы аудан әкімінің 2017 жылғы 9 қазандағы өкімменен бекітілген. Осы өкімге сәйкес аудан әкім аппаратына қарасты барлық мемлекет мекемелердің сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау 11 тармақ критерий бойынша жүргізіліп отырады. Қазіргі таңда жыл басынан бері бекітілген кестеге сәйкес 9 ауылдық округ әкім аппараты менен 10 дербес бөлімінің жұмыстарына қабылданған нормативті актілеріне, басқа да іс құжаттарының заңдылығына, сыбайлас жемқорлық актілеріне, сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін алдын алу бағытында ішкі талдаулар жүргізіліп, нәтижесі аудан әкімдігінің ресми интернет сайтында орналастырылған. Аудан әкімінің кеңейтілген аппарат мәжілісінде барлық мемлекеттік мекеме басшыларына сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және оны болдырмау, сыбайлас жемқорлық деректері орын алған жағдайда сол мекеменің бірінші басшысы тиісті жауапкершілікке тартылатындығы, оның қызметтік мәселесі қаралатындығы қатаң түрде үнемі ескертіліп, хаттамаға түзіліп отырады. Сыбайлас жемқорлық тақырыбында барлық мекеме басшылары немесе сол мекеменің қызметкерлері бұқаралық ақпарат құралдарында мақалалар жарияланып, 9 айдың қорытындысымен бүгінгі таңда ауданнан 16 мақала жарияланған болатын. Жалпы аудан әкімі аппараты заң бөлімшесінің қызметкерлерінің тарапынан барлық бөлім басшыларының және ауылдық округ әкімдерінің заңдылықтарын қадағалау, заң бұзушылықтың алдын алу мақсатында 2 рет құқықтық оқытулар өткізіліп отыр. Жалпы басында айтып өткендей, мына мемлекеттік қызметшілерге қатысты мәселелердің барлығы біздің аудан әкімдігінің персоналды басқару бөлімшесі жұмысшы органы болып табылады. Ал сыбайлас жемқорлық және оның тәуекелдерінің алдын алу бойынша бізде аудан әкім аппаратының заң бөлімшесі айналысады. Ал мемлекеттік көрсетілетін қызметтер стандарттары бойынша аудандағы ақпараттық қауіпсіздік және мемлекеттік қызмет көрсету бөлімі арқылы осы 3 бөлім арқылы осы жұмыстар атқарылады. Сондай-ақ бүгінгі осы тікелей эфирге шығу барысында сіздерден қандай да бір сұрақтар түсіп жатса, ұсыныстар болып жатса, мүмкіндігіне қарай жауап беруге немесе тиісті қосымша хат арқылы сіздерге жауап беруге, ал ұсыныстарыңызды басшылыққа алып, алдағы уақытта жұмыс жоспарымызға енгізуге толық дайынбыз. Ұсыныс пікірлеріңіз болса, қандай да бір сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын. Жалпы осы айтып өткендегідей, әдеп жөніндегі уәкілдің осы 2020 жылдың 9 айында атқарған жұмыстары жөнінде қысқаша баяндап өттім. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Амандықта жүздескенше, сақтық шараларын сақтап, жақындарымызға жанашырлық танытайық.